Мен, команда капитана. Тамаша, Қайрат Нұрдәулетов, есеп 1-1. Тараз басы теңесті, құрметті көрермендер. Балалық шағым ауылда өтті. Ауыл Алматы облысында Қарақыстақ деген ауыл бар. Сол жерде апамның ауылында өстім. Футболға деген алғашқы махаббатым ауыл топырағынан басталды. Біз Қайраттың әкесі екеуміз студент кезімізде жанұя құрдық. 1981 жылы болатын. Ал 82 жылы біз 3-ші курста оқып жүргенде Қайрат дүниеге келді. Жаңа қазақша қырқынан шығарғанша қолымызда әйтеуір бақтықта, сонан кейін нағашы апасы алып кетті ауылға. Енді сол кішкентай балалық шағының бәрі ауылдағы апасының қолында өтті бәрі. Бәрі қызығы да, бір өзінің кәдімгідей ес біліп өскен уақытының бәрі сол ауылда өтті. Еңбек қор болды. Суық болсын, далада қар жауып тұрсын, жаңбыр жауып болсын, осы қашада мына заборды сұндық доп теп тепкіш болатын. Бәрі қақабай дейтін көршінің балалары, бәрі қақабай деп кеткен еркедеді. Сонда жақсы бала болып өсті, бірақ жылаңқы болды. Енді әжесі жаңағы нағашапасы ғой, күндіз түндемей соскіні бір бақырдағы суға біреуісін жылтса, біреуісін дайындатқызып беріп, екіншісін дайындап суытып, соны өз көзіммен талай көргем. 6 жасқа дейін болдым ба ауылда? Енді толық. 6 жасқа, одан кейін школа басталды, мектепке, әкешем мектепке алып кетті, қалада оқиды деп, қалаға алып келді. Соның арасында енді қалада жүріп ап, бір кішігірім демалыс болатын болса, немесе каникул дейміз, бірден ауылға кетіп қалатын. Дүниеге келгенде, әлгі шала бала дейді ғой, 7 айлық кезінде дүниеге келген, салмағы 1 келі 850 грамм болып. Сонда бәріміз күлетіміз, ойбай, мынау адам бола ма деп, енді біз жаспыз ба, баланың қадірін анша білмедік па, өзімізде баламыз. Ол қорқыныш деген бізде болған жоқ, бірақ үлкен кісілер айтатын, әлгі өлсе құдайына береміз, өлмесе қолдарыңызға береміз деп. Міне сонда сол апасының үлкен еңбегімен аяғына тік тұрған бала. Аптасына бір рез барамыз ауылға. Алматыда жаңа мамасы медицинада оқиды, мен жұмыс істеймін. 7 сайын бір доп алып барамыз. Футбольный доп. Бір жетіде біреуін жоқ қылады. Енді достары келеді, балалар келеді деген сияқты бәрі 7 сайын бір доп. Сон баяғыда әлгі бір енді бұдызы жоқ. Кеталар болып шеді ғой, кета дейді ғой адамы. Бір жетіде біреуін жыртып тастайды. Сондай допты, сондай сол кезде бала кезінен ақ сондай болып өсті ғой енді. Ол менің домым бар, сол менің домым бар үшін жаңа көшедегі үлкен жігіттер мені шақырып алады. Ойнатайын десе мен кішкентаймын. Барата қылып қояды да мен соған мәзімін. Бір будзы ойынға бару керек, будзым жоқ деді, жаңа будзы әперек деп сол кезде жаңа Алматыдағы ең бір спорт магазині мына Тимирязеваның бойында болатын, Тимирязева Марковада. Соған апарсам, жоқ, бір размер үлкен. Сөйтсе жаңа бала ғой бір жағынан жалынып тұр. Папа мен оның басына мақта тығып қоямын. Мен айтамын, ала шаш құрсын, мақта тыға ма, не тыға ма, алып кисін енді. Сондағы өзінің бір енді ойнағысы келген құлшынысы сондай, тегі папатай алып берші. Мен үлкен болса да басына, мен айтамын, кіші емес қой, басына шынында да мақтасын тығып ойнасын деп. Футболға бармайсың дейді, егер сабақты ұстамасаң, сондықтан сабақты да ұстап тұру керек бұл. Енді ол қамымызда бар, дүйіне болғаннан кейін жаңағы баламызда сол бізді аталарын көріп, ағаларын көріп, сол допқа деген қызығушылығы сол кішкентай кезінен ақ басталып, туғаннан кішкене есі кіргеннен ақ ол осы допқа деген қызығушылығы арта бастады.
футбол үшін ол жұмыстың бәрін істейтін. Үйдегі жұмысты да істейтін. Ыдыс жу десең, ыдыс жуады. Пол жуып қой десең, пол жуып қояды. Жаңағы сабақты оқып, бәрін жасап қой десең, бәрін жасап қояды. Енді футболға деген қызығушылық Қайратта сол 8 жасынан басталды. Балармен бірге келіп, алғашқы допқа деген, футболға деген қызығушылығын осы жерде басталған, осы алаңда сол көп баланың ішінен өзінің жаңағы жігерлігімен, намысшылдығымен көзге түскен бір бала болатын. Енді былай айтып отсақ, өзінің еңбекқорлығы өте жоғары болатын. Сондай футбол десе ішкен асын жерге қойып, доппен алып жүріп, допты басына жастап жаңағы ұйықтады десе де болады. Енді кім футболды жақсы көреді, сол футболмен бірге сабағында оқып, футболға деген қызығушылығы өте жоғары болатын. Жылы 96 баламыз жаңадан өсіп келатқанда чемпионат мері болды ма, не болды? Сонда папа екеуміз Вермянкада чай ішіп отырып, ол футбол көріп отқан. Сонда жүгіріп кеп, аға аға гол салды, гол салды дейді. Кім гол салды дейміз ғой, жаңа атын ұмытып қалды. Сонымен анаушы дейді, кім айтсашы атын деймін. Сон Кончельскіс па десем, я Кончельскіс деп, сөйтіп атын Кончельскіс деп қойып едім. Өте сабырлы, бір айтқанда жаңағы жаттығуды берген кезде, мысалы, допты қалай тоқтату, қалай тебу, үйретеміз сол кезде тез құйып алатын, тез сігіріп алатын да, соны жаңағы бір рет қате кетті, оны сол қайталап, тағы да қайталап, мысалы, тренировкадан кейін қалып, соны ұштастырып ары қарай жетілдіре беретін де. Біздің әкеміз соғыс ардагері. Соғыстан капитан званиясымен айтқан. Қайратқа да мен сенің атаң капитан болған, сен де болуың керек деп жаңағындай не беретін мен. Сол айтқандай болды ғой бәрі. Қазақстан құрамасында Германияға кетті. Енді Германия құрамасы енді өте мықты команда ғой. Дүние жүзі бойынша Қазақстанмен ол ойын сол жерде енді жеңіліп келді 3-0 болды. Сонда Қайратқа келген кезде қалжыңдап айтқаным ғой, Қайрат, сенің атаң капитан болып немістерге барып жеңіп келді, сен капитан болып немістерден жеңіліп келдің ғой деп қалжыңдап едім. Сол Қайратты електеп осы ауылдан өсіп сол ары қарай жалғастырған балалар да бар бізде осы спорт школға облыстық Талдықорған қаласына түсіп, одан ары қарай қазір Жетісу командасында ойнап жүрген. Ары қарай да біздің балалар сол енді. Ол енді спортты насихаттау, салауатты өмір салтын насихаттау сондай бағытта Қайрат Нұрдәулет біздің ауылдың бір бренді ретінде айтсақ та болады мысалға. Локомотив стадионы менің бірінші Алматыға келгендегі бірінші стадионым ғой, енді бірінші футболға деген бірінші қадамым. В 96-м году у нас был набор в группу спортивный интернат. 82-й год рождения. Вот. Я познакомился так по рекомендации его тренера, первого тренера Игоря Матвеевича Романова. Он меня пригласил на просмотр его игры, порекомендовал его, пригласил на просмотр. Вот. Они играли на перевесе города, официальную игру на стадионе «Локомотив». Я пришел
Ну, посмотрел, он фактурный парень, забил 2 гола, причем прекрасными такими поставленными ударами. Видно было, что он технически оснащен уже мальчик. Азат Абраш сондайт, мен сөйлесейді, әкім мен сөйлесейді, шешем мен сөйлесейді. Сөйлесіп болды, маған айтты, ал, балам не істейсің деп. Сабақ оқисың ба, интернатқа барып доп тебесің ба деген екі сұрақ туындады. Бір-екі күн ойлан деп, өзің шеш, не істейім десің. Жүріп, бір-екі күн жүріп ойланып, сон келдім де айттым. Мам, пап, мен доп ойнаймын дедім. Интернатты бітірдік. Интернатты бітіргеннен кейін енді біз выпускной класспыз. Сол уақытта Қайрат бөлініп қалды екіге. Қайрат Бутия болды, Қайрат ЦСКА болды. Сол кезде бізді Қайрат ЦСКА-ға алып кетті. 4-5 ойын ойнаған шығармыз, Ринат Абдуллин екеміз. Одан кейін ұсыныс түсті бізге басқа командалардан. Сөйтіп Георгиш ағамызға рахмет, Катков. Сол кісі мені Алексеевичке тапсырды, осы жігітті алып көрші, ұсынды, жақсы жігіт деген сияқты болды. Сөйтіп Алексеевич бізді сборға алып кетті. Он работоспособный. Уже техника была, индивидуальная техника. Вот, мышление. И еще мне было приятно то, что он играл опорного полузащитника. Опорного полузащитника. А это амплуа, это мне... Ну, да, очень родной, потому что я сам опорник, полузащитник в Кайрате играл. Он пришел молодым парнем, и чувствовалось его такое воспитание. Он достаточно вежлив был, всегда внимателен, такой. Во многом, наверное, поспособствовал его карьере. Почему? Потому что дисциплина, та, которую он демонстрировал, будучи молодым парнем, она просто поражала. Почти весь первый тайм и первую половину второго кустанайцы держали нити игры в своих руках. Нападающие Тобола упустили как минимум 5 стопроцентных голевых моментов. И гости за это наказали. Провал в защите Тобола и роковой для кустанайцев 13-й номер Кайрат Нурдаулетов приносит победу петропавловским богатырям. Бір жылда 18 ойын ойнадым ба, мен основной составта Петропавлда сондай болды. Сөйтіп сөйтіп открытие сезона алып, сол жылы Петропавлдың жаңағы ең үздік жас футболшы ретінде саналып, сөйтіп маған кішігірім бір сыйлығымыз бар үйде тұрған. Сондай жақсы кезеңдер болды Петропавлда. Хороший защитник, высокий. И как защитник, я как бы сам тоже защитник. У него есть хороший... качество игры на втором этаже, но это было уже давно, сейчас вспоминать, надо это игры пересматривать. Я думаю, многим он запомнился своими голами, неординарными стандартными положениями. Павлодарға бар. Павлодарда 3 жыл болдық. Сонда 2 рет чемпион болдым Павлодарда. Бір рет күміс медаль алдық. Павлодарда жақсы болды. Бірінші чемпиондығым, бірінші сондай бір сезім, чемпиондық сезімді сезініп. В тот период, когда Казахстан вступил в Европейский футбольный союз, это большие европейские матчи, первые турниры, и как раз самые, наверное, яркие его очерки из его карьеры профессионального футболиста выпали именно на этот период, когда Казахстан должен был заявить о себе очень громко, показать, что мы не зря входим в одну из сильнейших европейских лиг, конференций. И в этих международных матчах и турнирах Айрат в каждой игре показывал свой высокий профессионализм. Павлодардан кейін қайттан Қайрат қолалдым. Бір жыл Қайратта болдым. Енді ол жыл енді бір жақсы жыл деп айтпай қойын, бірақ негізі өзіме бір алатын салақтарым бар. Өз контрактымды өзім сатып алып, өткені 2 жылға жазылған, бір жылдан кейін жаңағы контракт, бір жыл тағы бір жыл контракт болатын. Және мен жібере саңыздар десем, жоқ, сенде контракт бар, сені жібере алмаймыз деп. Мен қандай бір шешімге келейік, мен аяқта табу шақырып жатыр, бірге жұмыс деген
Агай Мырза шақырып жатыр, сояққа жіберіңіздер дедім. Сөйтіп ойланып, осында егер кетем дейтін болсаң, онда мына қалған бір жылыңды бізге тапсыр дегендей болды. Соңын біз саған таза контракт қолына береміз. Сен свободный агент ретінде табылға барасың дейді. Айтпесе, табыл бізден сен сатып алсын дейді. Сонымен ақырын-ақырын келісіп, контрактымды өзім сатып алып, сөйтіп табылға кетті. Табылға басып, өз табылды да жақсы кезең болып. Бірақ өкінші көрде чемпион боламадық. Екінші орын алып қалдық, үшінші орын алып қалдық. Бірақ кубок алдық, Интертотаны жеңіп алдық. Еуропада біраз ойнадық. Сондай бір жақсы бір тәжірибе жинадық өзімізге. Профессионал своего дела. Мы с детства практически знакомы. Прошли школу, в спортивном интернате вместе учились. Затем нас судьба свела в одной команде. Мы играли в Кустанайском Тоболе. Также защищали честь сборной Казахстана. Ну и сейчас продолжаем вместе с ним работать в молодежной сборной Казахстана. Кайратта ойнаса екен деген. Бұл есіл Багатыр, одан кейін Иртыш, одан кейін Костанай Тобол, содан кейін барып Кайратқа келді ғой. Неше жылдан кейін, 4 жыл Костанайда ойнады, 4 жыл Иртышта ойнады, 1 жыл есіл Багатырда ойнады. Біз осы Алматыда тұрғаннан кейін бас ол қайратты ойнасы екен деп тілейтінбіз. Алғашқы рет біз 2010 жылы қайрат командасында бір командада ойнадық. Содан кейін қайрекен көп болған жоқ, бізде жарты жылдай болды да, одан кейін Астана ауысып кетті. Сол, одан кейін Астанада 2012 жылы қайтып бір командадан бері сол әлі бірге біз сілігі болады. Қайрекен енді эмоциональный дейді ғой, сондай кісі. Ол кісі енді ортада ойнады, опорник болып. Мен правозащитник, енді Қайрекеннің передачалары ғой, өзінің стилінде, диагональный. Жақсы ойыншы болды, өте отборда түседі, ұлдарымен дальный видимость, алысты көреді. Ирландиямен болған ойын есте, өйткені өкінішті ойын болып қалды да. Бірден өлі жеңіп атып, екіде бір жеңіліп қалғанымыз есте қалды. Мен енді өрде гол соқтым деп айтуға болады, енді есте қалды ол да. Бірақ көбінесе есте қалғаны жаңағы соңында 4 минуттың ішінде 2 гол жіберіп қойғанымыз, сол өкінішті сол қатты есте қалды. Бірақ голымыздың негізі біз алдын ала келісіп қойғанбыз Шмидтпен. Ол нәрсені тренировкада да бір-екі рет болған, ондай стандарт. Сондықтан мен жаңа қасына барып айттым, сен сүйтші, ана тренировкадағыдай көтер алдына. Бірінші линияға көтер, мен сояққа барайын деп. Сондай бір кішігірім келісім болды. Сондықтан сол арқылы соқтық, ары қарай енді дұрыс ойнамады деп ойлайды. Астанаға келіп, осы жерде ойын көрсетіп, осы жерде біраз бір жақсы бір жарты сезон, одан кейін бір сезон жақсы ойнап, ұлттық құрамада бір өзімді нақты бір ойыншы ретінде сезіне бастадым. Астанада чемпион болдық, Астанада кубок енді. Бұл жерде де біраз нәрсе бар, Астанада ұтқан және жақсы бір сезім беріміз. Одан кейін Қайсарға шақырды. Слордаға бардық, енді өкінші көрі өрде ештеңе болмай қалып, травмалар көбейіп кетті. Одан кейін Қызылордадан кейін бір жылдай үйде жатып, жарақатымды емдеп, сол кезде біраз ойланды мен. Ары қарай ойнайын ба, ойнамай қойын ба деген сияқты. Бірақ уже өзім шаршаған болармын, мүмкін психологиялық жағынан кішкене шаршаған болармын. Ойнатып қой, көрдік қой, жастарға жол берейік деген сияқты. Басқа бір нәрсемен мүмкін тренерлік жағынан біраз бірдеңе шығатын шығар деген сияқты ойлар келе бастады сол кезде. Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны болу маған үлкен мәртебе және үлкен жауапкершілік. Мансабым бітті ойыншы ретінде. Одан кейін үйде мен бір
бір жылдай отырып қалдым. Ойланайыншы, мен дұрыстап, не керек маған, не білемін, не істей аламын, қолымнан не келеді деген кезде, соған келіп тірелді де бәрі. Футбол жақсы көремін. Өзімнің жаңа категориям бар оқып алғам. Егер жаңа ұсыныс түсті федерациядан, осындай бапкер келді, Барадюк деген, сол кісімен жұмыс істейсің бе деген, сондай ұсыныс түсті. Қайрат жас бапкер. Басталды карьерасы. Жақсы ойыншы, жақсы тренер қалай түсіндіремін? Ол адамдан қанша оқиды, қанша опыт алады, қандай тренерлерден кіммен жұмыс істейді. Қайрат көп оқиды. Келеді департаментке, қаз категория проға оқылады. Бәрі Қайраттың қолында, қандай бапкер болады? Тренер ретінде енді құдай қаласа үлкен маман шығады деп ойлаймын. Өйткені жас, білімі бәрі бар. Өзі де ойнаған, тем более біраз жыл ойнады. Содан кейін бәрін біледі. Енді өте жақсы тренер болады деп ойлаймын. Жаттықшы ретінде сен көп нәрсені ойлауың керек. Сенің қарамағыңда 20-25 бала бар. Соның қайсысы не ішті, қайсысы не жеді, қалай тұрды, қалай ұйықтады, ертең жаттығуда не істейміз, мынандай нагрузка береміз бе, мынандай нагрузка, қай тактика, жаңағы алдымызда қандай ойын бар деген сияқты. Көп нәрселерге көңіл бөлесің. Қайрат это вот сейчас тот человек, который помогает развиваться в целом и сборным командам, и нашим молодым футболистам, которые попадают в сборные команды, поскольку национальная сборная, мы знаем, это самый пик, это самый топ, куда стремятся все футболисты. Ну, я так думаю, все-таки, что на самом высоком уровне, потому что таких людей, как он, действительно сейчас именно вот ребят казахов очень мало. И так как ему сейчас очень многие вещи доверяют, я так думаю, что все-таки это неспроста. Поэтому он достоин этого. Қайрат мінезі ол жұмсақ емес. Мен көргенде, да, ол ойыншы ғой, спортсмен. Бізде тренерлерде несколько вариантов болады ғой, воспитание детского футбола, молодежного. Кім жұмсақ болады, демократическое там поведение болады. Бывает еще жестче бывает. У Қайрата, я думаю, микс. Самое главное, ол жаспалармен находит общий язык. Ол самый главный. Бапкер ретінде қазақ футболының деңгейін көтерсем дейін. Отбасымды мен кеш құрдым. Мен ойымыздың бәрі футбол болды ма. 28 жасымда үйлендім. Қостанайға барып сол жерден әйелім сол жақтан. Қостанайда шыл ойнап жүріп сол жерде танысып. Сәт түсті ма, мүмкін маңдайында жазылған шығар. Сол Қостанайдан таптық. Қазір екі балам бар. Үлкен балам 10 жасқа толды. Ал кіші қызым 1,5 жаста. Мой папа умный человек, очень добрый, хороший тренер. Он часто уезжает на сборы. Не знаю, он любит там, не знаю, погулять с нами, с моей сестренкой Айсаной ее зовут. Он всегда может поддержать. Когда может приехать на мой матч, там, подсказать мне после игры. Енді негізі бәрі бала жан деп айтады, білмеймін, маған өзіме бір өзімді мен осындаймын, мен бала жанмын, немесе мен қаталмын деп мен өйтіп айтамайын. Әйелін, балаларын, өзімізді сондай сыйлайды, өте жақсы сыйлайды, құрметтейді. Үйде үйінен жақсы тәрбие көрген жігіт деп санаймын. Енді аға ретінде мен тек қана өте қамқор екенін айталам. Ол өте мейірімді, өте жанашыр. Қайрат образцовый, такой эталонный спортсмен, который поднялся сам благодаря своему труду, упорству. Ничем никто ему не помогал. Все, что он имеет в жизни,
благодаря упорному труду. Он очень предан своему делу, он предан игре номер один. Вот говорят, что звездная болезнь, у него это не присутствует. Он поиграл в топ-клубах Казахстана, был в сборной Казахстана, капитаном команды. Я думаю, его карьера сложилась удачно. Өмірлі ұстаным, адал бол. Халқыма, еліме бір көмегім тисекен, Қазақстан футболының бір кішкен дамығанына қол ұшым тисекен деген арманым бар.